Ол 50 мұсылманды өлтіріп, исламды тоқтатамын деп ойлады. Алайда Құран парламентте оқылды. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Бүкіл дүние жүзінде азан шақырылды. أشهد أن Теледидардан құтпа көрсетілді. Ask for help with patience and prayers. Премьер-министр хадис оқыды. Sallallahu alaihi wasallam said, Жаңа Зеландия әйелдері хиджабқа оранды. Құттықтаймын, лаңкес, сен жеңілдің.